2021 жылдың 14 маусымы күні Обуховка Таукен Байту кәсіпорының жұмысы тоқтатылады. Тиолан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 400-ден аса маманы жұмыссыз қалмақ. Осыған орай жұмысшылар Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің серіктестікпен келісімшартта тоқтатуына байланысты митинг өткізбек болды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов наразы топпен кездесіп, мәселе шешілгенше олардың уақытша басқа жұмысқа орналастырылатынын айтты. Әкімдіктің құзыретіне қатты пайдалы қазбаларды барлауға және өндіруге рұқсат беру кірмейді. Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі келісім шартқа отырған. Біз құрылтайшыларға бір жерде кездесіп, ішкі дауды ушықтырмай шешуге кеңес бергенбіз. Биыл 10-11 наурызда индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атына жер қойнауын пайдалану келісім шартын бұзу туралы хабарлама жіберген. Келісім шартты мерзімнен бұрын тоқтатуға кәсіпорынның қаржылық міндеттемелерді орындамауы себеп болған. Если взяли вы себе на обязательство, которое вы должны выполнять, на 100 миллиардов тенге обязательств не выполнять, что вы хотите от государства? Почему государство не должно спрашивать вас об этом? Не мы же брали. Вы с чего взяли, что только вы можете спрашивать это? Өкінішке орай компания бір жылдың ішінде бұл бүткіл міндеттемелерді орындалмайды. Соған байланысты контракт бұзылып жатыр. Бірнеше талап қойып жатыр азаматтар. Бірақ қана босаған кезде біз әрине облыста тұрған азаматтарды біз басқа жұмысқа тартуға тырысамыз. Кәсіпорын жұмысы тоқтап қалған жағдайда 430 адам күнкөріссіз қалады. Мы попросили с таким областью встретиться, поговорить. Біздің жұмысшылар кем дегенде 200 мың, ең көп 800 мыңнан аса еңбегі қалады. Кәсіпорынның жұмысы тоқтап қалса, орнына осындай мөлшерде жалақы төлейтін жұмыс орны табыла ма? Заңсыз түрде 400-ден аса азаматты жұмыста қалдырып отырсыздар деп есептеймін. Облыс әкімдігі Обуховка Таукен байыту комбинатын дамытуға және тез арада жұмыс орындарына қайта оралуына көмектесуге дайын. Тайыншалықтарды әбігерге салған оқиға облыс әкімінің бақылауында. Бүгінгі талқылаулардың нәтижелері туралы комбинат бойынша жағдайды шешу жолы жайында үкімет пен Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабардар етілмек. Жанбота Естайқызы, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.